Сәтбаев қаласының тұрғыны, азамат қазақтың болмысына, дәстүріне, тіліне, діліне жат идеологияны насихаттағандардың бірі. 2006 жылы намазға жығылып, ілімді интернет арқылы шекараның ар жағындағы әмірсімақтардан алады. Ақилардың ақылымен жасырын жиындарға қатысып, улы уағыз санасына мықтап шегеленген. Ол Гуряцкий, Надир Абу Халидтің халифат орнатсаңдар жандарың жанатқа түсіп, ақырет азабынан құтыласыңдар деген сандырағына сенді. Бейбет ортадан безуге асықты. Адасқандарды ажал аранына айдап салғандардың әккі арандатушылар екенін азамат білегіне кісен тағылғанда бірақ түсінді. Сіздің ойыңызша уағызшылардың уағыздары сізді айыптауға себеп болды ма? Болды. Ama kişilerin köp bağızları köp koydu aytatın. Әкеше namaz okumasa, onda sen onun on Müslüman emes, olar men aralas bom керек деп сондай нәрселер деп итерім деп. İslam деген не деп сұрақ қойған кезде пайғамбарымыз қару алып соғыс деп ешкімге айтқан емес. İslam деген нәрсе Аллаға сену, жүрегіңді таза ұстау, өтірік айтпау, ешкімге қиянат жасамау. Енді осыған қарсы басқа біреу, исламның басталатын нәрсесі қару, соғысу, қатып қалу, басқалармен келіспеу, сол келіспеушілікті ашық жариялау деген сияқты нәрселер болса, ол мына исламдағы түпкілікті принциптерге қайшы келеді. Сондықтан оларды біз радикал деп айтамыз. Надандығынан туады. Азамат 2016 жылы 6 жыл 6 айға сотталды. Өз сияқтыларымен түрменің бұламығын талғажау етіп, теологиялық оңалту арқылы мүгедек санасын емдеп жүр. Кісілердің жалпы уағыздарында көбінесе ақиды мәселесінде қателіктер кетеді. Және көп нәрсені дұрыс түсіндірмейді. Және біздің жерге, мекенге сәйкес келмейтін нәрселерді айтады. Жастарды жастайынан Абу Ханифа мысалына үйретіп, осы тексерілген имамдардың жанашыр өзіміздің қазақ кісілерінің айтқандары дұрыс, солардың уағыздарын тыңдаған. Жат жақтан бөтен елден интернеттің ар жағынан қандай мақсатпен не үйретіп жатқаны белгісіз де олар. Интернеттің ар жағындағылар лаңкестікке шақырады. Демек, сценарий сырттан сызылады. Ал радикалды көзқарасты ұстанған азаматтар тек сол алаяқтардың қолындағы көсеу ғана. Азаматтың жалғыз арманы бостандыққа шығу. Ол балалары өзі сияқты арандап қалмас екен деп тілейді.